Әлеуметтік аз қамтылған аналар арнайы курстан өтті. Бес түрлі мамандық бойынша білім алған 100-ден аса қыз-келіншекке салтанатты түрде оқу сертификаттары табысталды. Жалпы ұйымдастырушылардың айтуынша жоба мақсаты әлеуметтік осал топқа жататын аналарды кәсіпкерлікке баулу, жаңа мамандықтарды үйрету, қосымша табыс көздерімен таныстыру әрі қаржылай дербестікке жетуге көмектесу. Тақырыпты тілші сабақтайды. Тігін-тігу мамандығы бойынша тегін курстан өткен көп балалы ананың бірі Алина Қасанова. Үйде тек отырғанша мүмкіндікті қалт жібермеген ол, ендігі кезекте өз кәсібін ашуды жоспарлап отыр. Тіпті қыз-келіншектерге арналған киімдердің эскизін де әзірлеп қойған. Білімімізді жетілдірдік. Әйел адамымыз қолымыздан іс келеді дегенмен де соны мамандық ретінде оқытқан үшін енді ары қарата үйде отырып жаңағы тігін тігіп заказ алуымызға үлкен мүмкіндік. Бұл балдармен шыға алмасақ та үйде өзіміздің напақамызды табуға үлкен мүмкіндік ашып бердіңіздер. Және де алға қарата енді тігін жаңағы тігіп және де өзімнің қызым сурет салатыны бар, сол суреттер арқылы дизайнерскийді ашуға ниетіміз бар. Игі бастамаға мұрындық болған жүректен жүрекке қоғамдық бірлестігі. Ұйымдастырушылардың сөзіне сенсек, әсіресе тігін тігу аспазшы мамандықтарына сұраныс жоғары. Қазіргі таңда енді олар оқуды енді ғана аяқтап жатыр, бірақ енді аяқтаса да арасынан 20%-ға жуығы бастап жұмысқа тұрып кәсібін ашып кейбіреулер бастау бизнестің гранттарын ұтып алды. Жобаға 800-ден аса өтінім түсіп, оның ішінде 100 өтінім беруші іріктеліп таңдалды. Қатысушылар үшін 5 бағыт бойынша барлық қажеттілікті қамтамасыз ететін арнайы оқу кабинеттері дайындалды. Курс еліміздегі эпидахуалға байланысты санитарлық эпидемиологиялық нормаларға сай өтті. Қайраттың жұлдызы Тілеғабыл Ғұмаров, жаңалық қызметі.